Ау, апа, қалайсыздар? Иә, машина алуға бара жатырмыз. Соның не ғой, ағын алсақ па екен, сұр түсін алсақ па екен? А, болды, рахмет. Аха, жақсы. Апам көрімдік салып жіберіпті. Тоқташы, жеңешеме звондаймын. Жеңеше, қалайсыздар? Қуанып жатырмыз, алғашқы машинамыз ғой. Иә, көрімдік салдыңыздар ма? Ұялмайсыз ба, жеңше? Азаннан бастап ағайын туыстар машина алуға баратырық, машина алуға баратырық деп, еще көрімдік жинап алдыңыз. Ертең мына не деп көрсете сал? Ой, несі бар екен? Мен оларға қандай машина деп айтқан жоқпын ғой. Машина деп айттым, дұрыс па? Көрімдік берген өздері. Қайта көрімдіктің ақшасына бар ғой, мына машинаның ақшасын шығарып алдық, дұрыс болды. Иә, шынымен сізден айла артылмайды, жеңше. Құтты болсын. Ал алдына өзіңіз отырыңыз, артына біз отырайық. Жарқырады, жайнады.